Армысыздар, Ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат. Студияда Саламат Омаш, сурда аудармада Самал Нұрым. Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорына жаңа басшы тағайындалды. Елбасы бұрынғы төраға Ахметжан Есімовке атқарған жемісті қызмет үшін алғыс білдірді. Нұрсұлтан Назарбаев осы уақыт ішінде ұлттық қор дамудың жаңа деңгейіне көтеріліп, Біріккен ұлттар ұйымының есебінде алдыңғы қатарлы халықаралық үздік 20 қордың қатарына қосылғанын атап өтті. Ел премьер-министрі Самұрық-Қазына қорының ұжымына басқарманың жаңа төрағасы Алмасадам Сатқалиевті таныстырды. Ол әр жылдары еліміздің энергетика, мұнай тасымалдау мен электр желілерін басқару жөніндегі компанияларда лауазымды қызмет атқарған. Ал 2018 жылдан бастап, қазіргі уақытқа дейін Самұрық-Қазына қорының активтерді басқару жөніндегі басқарушы директор болып келген. Алматыда мутацияға ұшыраған вирус штамының таралуына байланысты епидахуал әлі де ушығып тұр. Алып шаһарда бір тәулікте 500-ден аса адамнан коронавирус табылған. Көбісі симптомды. Соңғы 3 айда мегаполисте 13 мың науқас тіркелген. Қазір Алматыдағы ауруханаларда 3 мыңға жуық пациент жатыр. Оның 133-і бала. Дәрігерлер 35 науқастың жағдайы өте ауыр, ал 260 адамдікі ауыр деп бағалауда. Осыны назарға алған қала билігі жағдай ушыға берсе, Алматыға толық локдаун енгізілуі мүмкін екенін ескертті. Тұрғындардың сауалына жауап берген шаһар басшысы соң қайда байқалған аурудың жоғары деңгейі мутацияланған штамдардың айналымымен байланысы болуы мүмкін екенін айтты. Өйткені мамандардың зерттеуі барысында британиялық және оңтүстік африкалық коронавирус штамдарына тән мутациялар анықталған. 5 күн бойы қызыл аймақта тұрған Атырау облысында карантин талаптары күшейтілді. Базарлар мен ірі сауда орындарына жексенбі күні жұмыс істеуге тыйым салынды. Мәдени нысандар мен кинотеатрлардың және концерт залдарының қызметі тоқтады. Сондай-ақ мекеме кәсіпорындардағы жиналыстар шектелді. Соңғы 2 аптада өңірде 500-ге жуық тұрғын індетке шалдыққан. Өткен бір тәулікте 75 адамнан вирус анықталды. Олардың 39-ы қаладан тіркелді, ал 26-ы теңіз мұнай кен орнының жұмысшылары. 200-ге тарта науқас емделіп жатыр. Коронавирус оқушылар арасында да тарай бастаған. 14 мектептен инфекция анықталып, бір мектептің 2 сыныбы карантинге жабылды. Оқу бітетін 9-ші, 11-ші, 12-ші класстар, олар 70%-ға дейін штаттық режимде, қалғандары 30% онлайн режимде оқиды, бірақ барлығы да бір кабинеттік жүйеде оқиды. Ал бас Қазақстанда коронавирустық инфекция бойынша эпидахуал тұрақсыз, облыс әлі де қызыл аймақта. Инфекциялық ауруханалар 60%-ға толған. Бұл ел бойынша ең жоғары көрсеткіштердің бірі. Тәулігіне 100-ге жуық адамның ауруға шалдыққаны анықталды. Індет мереке күндерінен кейін өршіп кетті. Сондықтан бас санитар дәрігер карантиндік шараларды 16 сәуірге дейін ұзартуды ұсынды. Шымкент қаласында коронавирусқа шалдыққандар саны күрт артты. Мегаполисте соңғы бір тәулікте 45 адам осы сырқатпен ауруханаға түскен. Эпидемиологиялық ахуалдың ушығып кетуіне карантин талаптарының сақталмауы себеп болып отыр. Осыны қатаң ескерткен қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы шаһар тұрғындарына бейне үндеу жариялады. Өте көп науқастар түсіп жатыр. Реанимация бөлімшесінде өте көп науқастар. Сіздерден біздің талабымыз адамдар көп шоғырланатын жерге бармау қажет. Той домалықтарға бармау қажет. Маскалар жүрсеңіздер болды. Міне, осы ұшақ нәрсе. Коронавирус инфекциясының таралуын тоқтатудың жалғыз жолы жаппай вакцина салдыру. Сондықтан әр адам бұған үлкен жауапкершілікпен қарауы керек. Осылай деген алматылық дәрігерлер екпеге қатысты кеңестерін берді. Кейбір адамдар вакцинаны тез шығарды деп ойлайды. Бұл қате түсінік. Өмірге қатерлі кері әсерлері тіркелмеді. Жалпы вакцинаның пайдасы ол біріншіден организмде иммунитет қалыптастыру және сол арқылы ауруды болдырмау. Әр адам өзі жауапкершілікпен қатысқан дұрыс болады. Алматыда эпидемиологиялық жағдайдың ушығуына қоғам белсенділері де алаңдап отыр. Сондықтан еліміздің бас санитар дәрігері бекіткен қаулыны бұлжытпай орындап, қорғанып жүруге шақырады. Қазірдің өзінде қала бойынша тәулігіне коронавирус жұқтырғандардың саны 500-ден асып кеткен. Үкіметтің қабылданған шешімі міне, әр азамат өз денсаулығын үшін бағынуы тиіс. Бүкіл әлем локдаундың саясы бір себептермен ойдан шығарып отыр деген алып қапша әңгімелерге сенбеуіміз керек. Себебі заңға бағыну өркениетті және демократиялық қоғамның басты көрсеткіші. Жауапкершілікті билікке тағып қана қоймай, ресми мекемелерге өзіміздің күтініп жүруіміз, өзіміздің осы қауіпсіздік шараларын тиісті түрде сақтауымыз өте маңызды. Себебі айналып келгенде қоғамда тиісті осы мәселе бойынша жауапкершілік түсіністік болмаса, тіпті ең кереметтей шаралардың өздері түбі бір нәтижеге әкелетіні неғайбыл.
Енді елдегі епидахуалға келсек, қауіп қайтадан күшейе бастады. Қазір төрт өңір қызыл аймақта тұр. Олар Нұр-Сұлтан мен Алматы қалалары және Атырау мен Батыс Қазақстан облыстары. Ал Ақтөбе, Алматы және Қарағанды облыстары сары аймақта, қалған өңірлерде жағдай тұрақты. Дегенмен, кеше елімізде тағы 1492 адамнан коронавирус анықталды. Ал вирустық белгілері бар пневмонияға 22 адам шалдығып, 2 науқас қайтыс болған. Елордада карантин талаптарын бұзған 24 көңіл көтеру орталығы анықталды. Зара түнгі клубы сағат 23:45-те жұмыс істеп тұрған. Ішінде 100-ге жуық адам жүрген. Ал Фест 425 дәмханасында келушілер қор-қор тартып отырған. Инкогнито караоке залы болса таңғы 5-те жұртты қабылдап жатқан. Тексерісте 80 адам анықталды. Мобильді топ демалыс күндері 150 кәсіпкерлік нысанын аралап шығып, ереже бұзғандарды әкімшілік жауапкершілікке тартты. Түркістан облысы елімізде вакциналаудан көш бастап тұр. Өңірде бүгінге дейін өз еркімен 13 мыңға жуық адам коронавирусқа қарсы вакцина салдырған. Оның ішінде 10 мыңнан астамы медицина қызметкерлері болса, өзгелері педагогтар, полицейлер мен басқа да санаттағы азаматтар. Аймақта 3200 адам екпенің екінші компонентін алып үлгерген. Жалпы жасыл аймақта саналатын өңірде эпидемиологиялық жағдай тұрақты деп бағалануда. Қазақстанға Қытайлық Синовак вакцинасының 3 миллион дозасы және COVID-пен ауырып айыққандарға арналған Спутник Лайт вакцинасының 1 миллион дозасы жеткізілді. Қазір Pfizer вакцинасына келу жөнінде келіссөздер жүріп жатыр. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Алексей Цой мәлімдеді. Қазіргі уақытта елімізге 150 мың доза әкелінуі тиіс. 750 мың екпе дозасы Қарағандыдағы зауытта өндірілді. Енді олар бір аптаның өңірлерге жіберілмек. Ал келер айда отандық зауыт екпенің тағы 1 миллион дозасын шығармақ. Министрдің сөзінше елде вакцина тапшылығы сезілмеуі тиіс. Сәуірде министрлік тарапынан онлайн есептеуіш құрылғы жұмыс істемек. Ол екпе салдырғандардың тізімін жасауға мүмкіндік береді. Грекияда карантин сәуірдің 5-не, ал Чехияда 11-не дейін ұзартылды. Себебі екі елдің кейбір аймақтарында пандемия біршама күшейіп отыр. Чехия денсаулық сақтау министрлігі шектеу шаралары COVID диагнозымен госпитальге түскендер 3 мыңға дейін азайғанда жеңілдетілетінін мәлімдеді. Айта кетсек, мұнда жақында коронавирустың жаңа штамы анықталды. Алайда ол Британия мен оңтүстік Африкада табылған нұсқалардан қауіпті емес. Рейтер агенттігінің дерегінше, әлемде коронавирусқа шалдыққандар 127 миллион 600 мыңнан асып, 2 миллион 900 мыңы қайтыс болған. Және де осы инфекцияны жұқтырған оқиғалары әлемнің 88 елінде көбейіп келе жатса, 141 мемлекетте жарты миллиардтай адамға вакцина салынған. Мексика болса, коронавирус құрбандарының санын қайта қарап, олардың 321 мыңнан асқанын хабарлады. Осылайша бұл мемлекет COVID-19-дан адам жоғалтудан Бразилияны артқа тастап, ақштан кейінгі екінші орынға шықты. Мысырда Суэц каналын 6 күн бөгіп қалған кеме қайраңнан жартылай шығарылды. Наурыздың 23-де ұзындығы 400 метрлік кеме қатты желдің кесірінен арнаға көлденеңінен кептеліп қалған. Соның салдарынан Европа мен Азия арасында жүк таситын 450-ге жуық кеме діттеген жеріне жете алмай тұр. Одан әлемдік экономикаға 200 миллиард доллар шығын келді. Сазға батқан контейнер тасымалдаушыны шығару үшін жағалау қазылып, сүйреп тартатын қосымша көліктер жұмылдырылды. Іс сәтті өтсе, алып кеме бүгін сапарын жалғастырады. Ел жаңалықтары. Ақмола облысында қалың қардың салдарынан киік қырылып жатыр. Осы уақытқа дейін 88 ақбөкеннің өлексесі табылды. Оның 14-і Наурыз айының ортасында Қорғалжын ауданында, ал қалғаны соңғы бірнеше күнде Целиноград ауданының аумағында анықталды. Мамандар киіктер аштан қырылып жатыр дейді. Себебі қар қалың болғандықтан тебіндей алмайды. Даладағы ақұлпаның қалыңдығы 40-50 сантиметр. Қазір қар аршу жұмыстары қолға алынды. Атып браконьерство деген ондай пәле жоқ. Мүйіздері бәрісі еркектерінікі бар. Оның бәрісі утилизацияға кетті. Оның бәрісін видеоматериалға жазылды. Далада үлкен жұмыс істеліп жатыр. Мынау Касимсот навесной оборудование дактармен қардар тілініп киіктерге деген былай ұстап неге шөпке деген ауыздары жетсін деп сол әрекет жасалып жатыр. Түркістан облысындағы елді мекендерге жаппай жарық беру жұмыстары сәуір айының ортасына дейін жалғасуы мүмкін. Қазір өңірдегі 93 елді мекеннің тек 54-і электр энергиясына қосылған. Қалған 25 мыңнан аса тұтынушысы бар 39 ауыл әлі жарықсыз отыр. Алтаудан қалада 5 мыңнан аса баған құлап, жоғары кердеулі 24 желі үзілген. Қазір 1450 баған жаңадан қойылып, 18 желі қосылды. Келтірілген шығын көлемі де есептеліп жатыр. Оңтүстік жарық мекемесіне тиесілі бағандарды қалпына келтіруге 500 миллион теңгедей қаражат жұмсалса, мемлекет тарапынан жарықшам реттеуге миллиондаған қаражат бөлінген. Қазір кезде шығын көлемі анықталды, 260 миллион теңге болып отыр. Облыстық бюджеттен 260 миллион теңге қарастырылып отыр. Кегок акционерлік қоғамы, оңтүстік жарық жауапкершіліктері атқарып жатқан жұмыстардың бәрі өз инвестиция есебінен атқарылып отыр.
Жамбыл облысында шаруашылықтың бүкіл малын сатып жіберген шопан ұсталды. Байзақ ауданының полиция бөліміне 61 жылқысымен 169 қой жоғалған тұрғыннан арыз келіп түскен. Тергеу кезінде үйір-үйірі жылқымен отар қойды қолды қылған шопанның өзі болып шықты. Былтырғы жылдың қараша айынан бастап шопан төрт түлікті Байзақ ауданындағы жайылымда бағып келген. Қазір малша қатысты тергеу жүріп жатыр. Сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Бұл бап бойынша мүлкі тәркіленіп, 7 жылдан 12 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалған. Өз кінәсін толық мойындаған 40 жастағы шопан уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Қазіргі таңда қажетті сараптамалар тағайындалды. Батыс Қазақстанда 26 елді мекенде су басуы мүмкін. Олардың біразы аса қауіпті аумақта тұр. Дені қала іргесіндегі ауылдар мен саяжайлар. Онда 40-нан астам адам тұрып жатыр. Ал өзен көл бетінде мұз ери қойған жоқ. Десе де өте жұқа. Мамандардың болжамынша жайықтың су деңгейі 4-5 метрге дейін көтерілуі ықтимал. Сәуірдің басында мұз жару шарасы басталады. Біз 85 ауыл дейміз. 85-тен ең қауіпі бар су тасқын кезінде 26 ауыл шығарып қоямыз. Биыл дейтін өздерін көріп тұрсыңдар, тоң дейтін керемет кәдімгі. 50 сантиметр, одан да астам тоңдар бар, сол үшін әлі тоң түспей жатыр. Сол үшін судың барлығы дейтін жердің үстіментегі ағып кетіп жатыр сайларға. Проблемный жерлер біздерде Орал қаласы бар. Орал қаласында Зачаганск. Алматыдағы кардиология және ішкі аурулар ғылыми зерттеу институтында алғаш рет 94 жастағы науқастың жүрегіне ерекше ота жасалды. Медицина тілінде жүректің қолқа қақпашасын эндоваскулярлық импланттау деп аталатын операцияның бұл түрі елімізде соңғы жылдары қолға алынған. Оның басты артықшылығы ота жабық түрде өтеді және жансыздандыру препараты салынбайды. Тілші тарқатсын. Биыл 94 жасқа келген Валентин Хаксунұлы аз қимылдаса болды, ентігіп кеудесі қысатын. Тексеріле келе науқаста жүрек кемістігі анықталып, дереу ота жасалды. Барлығы сәтті өтіп, кейін 12 сағат бойы жансақтау бөлімінде ем алған науқас қазір ауруханадан шығуға дайындалуда. Басында бұл отаны жасатуға келіспедім, тағы бірнеше жыл өмір сүремін деген сенімде болдым. Бірақ дәрігерлер мені көндірді. Ота барысында ұйықтап жаттым. Оянсам бәрі ойдағыдай өтіпті. Қазір өзімді өте жақсы сезінемін, еш жерім ауырмайды. Бастысы артық қимыл жасамай күтінуім керек. Жүректің қолқа қақпашасын импланттау кезінде науқастарға жансыздандыру препараттары қолданылмайды. Тек жергілікті орынға наркоз салынады. Ең қызығы пациенттер операциядан кейін дер кезінде оянып, реабилитациялық кезең жеңіл өтеді. Пациенттер егде жаста, оларға ашық түрде жасау операцияны қарсы көрсеткіш болып табылады. Сондықтан осындай жабық жолмен жасалды. Операция аяқ сан тамыры арқылы жасалынады. Мамандардың сөзінше мемлекеттен осындай әр операцияға 5-5,5 миллион теңге бөлінеді. Яғни науқастар үшін барлығы тегін. Айта кетейік, аталған институтта өткен жылы 8 адамға осындай ота жасалса, биыл бұл көрсеткішті 20-ға жеткізу жоспарланып отыр. Нұрхан Нұрланұлы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы. Елордада Ахмет Кенесарийнің қазақ тіліндегі Насап Наме Сұлтан Сыдық атты кітабының тұсаукесері өтті. Аталған туындыны Ербол Алшынбай Шағатай тілінен қазақшаға аударған. Тарихи деректерге сүйене отырып, Кенесары хан мен Сұлтан Сыдықтың жорық жолдарының картасын сызды. Кітаптың алғы сөзін Берік Уәли, рецензиясын Жамбыл Артықбаев жазған. Аударма авторы осы кітап Кенесары ханның жолын жалғастырып, көп жылдар бойы қолынан қаруын тастамаған Сыдық Сұлтанның өмірі арқылы тарихи кезеңді тануға септеседі деген пікірде. Кітап Алтын Қыран Фаундейшн қорының демеушілігімен Фолиан баспасынан 2000 данамен жарыққа шыққан. Сұлтан Ахмет Сұлтан Сыдықтың аузынан жазып алған. Бұл кітап енді Шағатай тілінен қазіргі қазақ жазуына тұңғыш рет түсіріліп отыр. Бұрын 92 жылдары орыс тілінен аударылған нұсқасы болған. Түпнұсқадан тікелей аударылып отырған тұңғыш рет. Әзірге осы жаңалықтарға қатысты айтар өтініш тілектеріңіз болса, төмендегі нөмірге хабарласуға болады. Алда ауа райы мәліметі.